Бұл жақта тангенс квадрат альфаның бізге получается дәреже төмендету формуласы керек. Бұл жерде оның дәреже төмендету формуласы 1 азайтылған косинус 2 альфа қосылған, бөлінген 1 қосылған косинус 2 альфа. Бұл неге десе, бұл мынандай формуладан шыққан. Тангенс квадрат альфа дегеніміз, бұл бізде синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа деген ғой. Осы жерден синус квадрат альфаның дәреже төмендету формуласы ол 1 азайтылған косинус 2 альфа бөлінген 2. Емді жерде бөлу дегенді сразу көбейту деп орындарын ауыстырып жаза береке. Ал косинус квадрат альфа бізде 1 қосылған косинус 2 альфа бөлінген 2 болады. Біз сразу орындарын ауыстырып жаздық көбейту деп. Сонда осы жерден 2 мен 2 бір-бірімен қысқарады да 1 азайтылған косинус 2 альфа бөлінген 1 қосылған косинус 2 альфаға тең. Міне осы жерден шыққан формуласы.